Ақтаудағы балауса балалар бақшасы 20 жылдан бері денені суық сумен шынықтыру әдісін қолданып келеді. 3 пен 6 жас аралығындағы бүлдіршіндер күннің ыстық суығына қарамастан далада салқын су құйынып бассейнде жүзеді. Аталған әдістің арқасында балалардың денсаулығы жақсарып, ауруды ұмыттық дейді ата-аналар. Бұл денсаулық бағдарламасымен жұмыс істейтін қаладағы жалғыз балабақша. 6 жасар Айбар бұл әдісті күнде 2 рет жасайды. Таңертең балабақшаға келген кезде және түскі ұйқыдан тұрған кезде оның үстіне салқын су құяды. 3 жылдан бері шынығып келе жатқан балақай бұған әбден үйренген. Аталған әдістің арқасында бұрын салқын тиіп жиі ауыратын ұлымның денсаулығы жақсарды. Соңғы 2 жыл тұмаумен ауырған жоқ дейді анасы. Бала бассейнге барғалы иммунитет көтерілді. Ең бастысы ауру дегенді ұмыттық. Тамақ ауру, жөтел деген сияқты. Балшықеттері қатайды. Тамаққа тәбеті артты. Сосын өзіне сенімділігі артты десе болады. Балалар, ең бастысы өзіне ұнайды. Балабақшаға асығып, құлшынып келеді. Балабақшадағы 373 баланың 60-ы салқын сумен шынығу шарасына қатысады. Ата-аналарының өтінішімен әрине. Балақайлар сондай-ақ аптасына 2 рет бассейнге түседі. Мұндағы жаттығулар жарыс түрінде өтеді. Балалар суда жүзуді, тіпті су астында сүңгуді үйренеді. Бүлдіршіндерді мұнан соң ыстық монша күтіп тұрады. Буға жылынған балаларға итмұрын тұнбасы беріледі. Бірден салқын сумен далада шынықтырмаймыз. Ол жеңілден күрделіге қарай жүреді. Комнатный температурада салқын сумен шынығады. Жайлап-жайлап аяқтан бастап шыныққаннан кейін баланы жалаң аяқ далаға алып шығудан бастаймыз. Күз айларында әрине күн әлі де жылы болады. Жылы күнде баланы жайлап-жайлап далаға шығарамыз. Сонымен бала қыстада қар болсын, жауын болсын, салқын болсын, жел болсын, оның барлығында балалар салқын сумен шынығады. Балалармен бассейн медбекесімен арнайы инструкторлар жұмыс істейді. Тәжірибелі мамандар салқын сумен шынығу әдісінің бала ағзасы үшін пайдасының зор екенін айтады. Денсаулықтарының мықты болуына, жүрек қан тамырларының дұрыс жүруіне және иммун жүйесінің көтеруге көмегі көп. Гүлмира Әбішева, Ренат Досалиев, хабар Ақтаудан.